Достар, мен туралы 20 факт. Біріншіден, мен не істеуші едім? Влогты көп түсіруге шығатын боламын. Екіншіден, мен бірінші арнам бар. Және мен бірінші арнам, үшіншіден, мен бірінші арнам жұмыс істемей кетті. Төртіншіден, мен не айтсам болады? Майнкрафтты көп түсіріп жатырмын. Ал бесіншіден, мен онша қысты ұнатпаймын. Жетіншіден, видеоблогта менде компьютер жоқ. Сегіз, жеті. Жетіншіден, мен так, так, так. Ойланып алайын. Мен көбінесе, иә, шынымды айтайын, 12 кезетін подписчигім. Ал сегізіншіден, мен бірінші каналым 100-ге жетті. Ал енді тоғызыншы, мені давай бірінші каналымды да, екінші каналымды да 100 мыңға жеткізіп тастайық. 10-шы факт менде. Мен қалада емеспін. Қалада көбінесе кездестіре алмаймын. Өйткені мен қалада көбінесе олай ауылда қалғым келмейді. 11-ші факт. Мен Айшуақтың да барлық ютуберлердің каналындамын. Подписчиктарымның. Ал 12-ге келсек, мен анимация жасағанды ұнатамын. Ал мен 13, иә, мен дүкен болғанды ұнатамын. 13 факт та. Ал енді 14-ші фактқа келсек, мен бірінші каналым, иә? Да, мен көп видео, 75 видео. Ал маған 15-ші факт болса, ал маған көп видео салу керек болып тырысып жатырмын. Көп видео салуға. Еще 100 мыңға жеткізсеңдерші, өтініш. Давай. Мен сіздерге сенемін. Ал 16-шы факт. Мен өзім туралы көп нәрсе білмейтінім бар. Так, ұмытып қалдым. Вот. Мен 16-шыда, 16-шы фактта мен сурет салғанды ұнатамын. Ал 17-шіде болса, ащы шындықтарымды айтып жатырмын. 16-шыда болса, мен әндерін ұнатамын. Және де мен друзья қосатын менің бауырларым болғанда. Жоқ. Әрине, друзья қосқан күшті, короче. Мен досым ойнайын десем, я ойнаймын. Бір жол ойнаймын. Күте тұрыңдар. Ойнаймын ғой досыммен. Ал 19-шы фактке келсек, мен тауға шыққанды ұнатамын. 20-шы фактке келсек, мен әрине сіздердің лайк, подписка басқандарыңызды күтемін. Ал енді сау болыңыздар.